осы коронавирусты жұқтырғандарды науқастарды емдеп жүрген дәрігерлердің халі мүшкіл ералы тоғжановқа депутаттық сауал жолдаған зарина қамасова ақалатылардың ақуалын ахуалын осылай жеткізді халық қалаулысының айтуынша медициналық қызметкерлерге төленетін үстемақы көлемі қыркүйекте қысқарған ал бірінші қазаннан бастап оны тоқтату туралы шешім шықты оның орнына денсаулық сақтау министрлігі дәрігерлердің жалақысына сәл пәл ақша қосып береміз деп әлеуметтік желілерде жар салды шын мәнінде ешқандай төлем жасалмаған абзал жандар әлі күнге дейін қыркүйек айындағы үстемақысын ала алмай жүр қазір инфекцияның жаңа штамдар пайда болып науқастардың саны көбейді мұның барлығы медицина қызметкерлерінің жұмысын едәуір қиындатты сондықтан олар еңбегіне сай қаражат алуы тиіс дейді депутат на дворе ноябрь месяц қазір қараша айы адамдарға еңбек ақысын төлеу керек қай бұйрыққа бой керек істің созылғанына кім кінәлі неге соңына дейін созды бұны осы аталған мәселелер дәрігерлердің әлеуметтік жағдайына әсер ететіні сөзсіз қазір осыған байланысты кей ақ жұмыстан кетіп те жатыр